Әлемдердің Раббысы Аллахқа мадақ. Пайғамбарымыз Мұхаммадқа, оның отбасына және сахабаларына Аллахтың игілігі мен сәлемі болсын. Назарларыңызға жаратушы тұрғанда жаратылғаннан не сұрайсың атты аудио кітабының келесі 18-ші тарауын ұсынамыз. Тауассул Аллахқа белгілі бір нәрсе арқылы жақындау. Бірінші бөлім кіріспе. Осы тарауды оқып зерттеу барысында құрметті оқырман ерекше зейін танытуға және қаралып жатқан мәселенің мәнін ұғып алуға тырысуы қажет. Біз осыған дейін қарап өткен мәселелер өздігінше көп құдайшылық болып табылмайды, бірақ олар көп құдайшылыққа алып баратын жолдар мен құралдар. Алайда тәуәссүл мәселесі стратегиялық тұрғыдан өте маңызды болып табылады, өйткені ол көп құдайшылық пен бір құдайшылық арасындағы шекара іспеттес. Тәуәссүл мәселелерін қарау барысында біз көп құдайшылыққа алып баратын жолдар туралы ғана емес, үлкен көп құдайшылық туралы сөз ететін боламыз. Осыны түсінгендіктен сопылық ағымның өкілдері адамдар назарында оның маңыздылығын кеміткісі келеді. Өйткені олар адамдардың осы мәселедегі білімсіздігін пайдаланып, осы шекараны өзгелер байқалмайтындай етіп бұзып өтуге тырысады. Тәуәссүл мәселелері мен негіздеріндегі өздерінің жалған сенімдерін тарату үшін олар қасиетті мәтіндерді өз мүдделеріне ыңғайластырып, кітаптар жазады және басып шығарады. Тіпті осы мүддеге қол жеткізу үшін аят хадистердің мағыналарын бұрмалаудан да тайынбайды. Аллах тағала былай деді, аяттың мағыналық аудармасы. Сондай кітапты қолдармен жазып, сонан соң аз ақшаға дүниелікке сату үшін осы Аллахтың қасынан келгені дегендерге нендей өкініш, және олардың қол жазғандарына нендей өкініш. Сондай-ақ олардың табыстарына нендей өкініш. Әл-Бақара сүресі 79-ші аят. Аллахтың рұқсатымен біз олардың кітаптарынан алынған кейбір үзінділерді қарап шығамыз, әрі олардың қасақана жасаған бұрмалауларына нұсқаймыз. Содан соң оқырмандарымызға осы адамдардың өтірік сөйлейтіндеріне, олардың қолданатын әдіс тәсілдерінің пасықтығында, сондай-ақ олардың мақсаттарының шынайы мәнінде күмәні қалмайды. Ақиқат келді, өтірік нәрселер жойылды, сөзсіз өтірік жойылады де. Әл-Исра сүресі 81-ші аят. Екінші бөлім тауассул деген не? Мәселені бастан-ақ дұрыс түсіну үшін осы тараудың басынан аяғына дейін кездесетін ұғымдарға дұрыс түсіндірме беріп өту жөн болады. Өйткені сопылар мен солар сияқтылардың шебер тәсілдерінің бірі, олар әу бастан шариғи терминдерге өз анықтамаларын береді де, осы терминдер кездесетін аят хадистерді қолданып, оларды өздерінің берген анықтамаларының негізінде түсіндіреді. Шейхул Ислам Ибн Таймия былай деген екен: кім сахабалардың өзара сөйлескен әрі сол арқылы оларға пайғамбар оған Аллахтың игілігі мен сәлемі болсын сөйлеген тілді және олардың сөз орамдарын қолданудағы әдеттерін білмесе, сол міндетті түрде сөздердің мәнін олардың шынайы мағынасынан өзгерте бастайды. Белгілі бір қоғамда өсіп жетілген көп адамдар сөз орамдарының кейбіреулеріне сол қоғамның өкілдері тұспалдайтын мағыналарды береді. Содан соң олар осы терминдерді Аллахтың, оның елшісінің оған Аллахтың игілігі мен сәлем болсын, және сахабалардың сөздерінде тауып алады да, Аллах оның елшісі оған Аллахтың игілігі мен сәлемі болсын, және сахабалар осы терминдердің астарында оның қоғамының өкілдері тұспалдайтын нәрселерді меңзеген деп ойлай бастайды. Алайда шын мәнісінде Аллах, оның елшісі оған Аллахтың игілігі мен сәлемі болсын, және сахабалар мүлде басқа нәрселерді меңзеген болатын. Ал кейбіреулер пайғамбар оған Аллахтың игілігі мен сәлемі болсын мен сахабалардың сөздеріне қасақана түрде бұрмаланған мағына береді де, кейін осы терминдерді өздеріне тиімді ұстанымды дәлелдеу үшін қолданып, біздің жолымыз пайғамбардың оған Аллахтың игілігі мен сәлемі болсын жолына сәйкес келеді деп жатады. Осындай нәрселер пәлсапашылардан, мутакаллимдердің, исмаиллерден болған құдайсыздардың, сондай-ақ ойшылдар мен сопылардан болған солар іспеттес адамдардың сөздерінде бар. Қараңыз, Қағида Жәлила 445-447. Шейхул Исламның сөздерінен шыға келе, біз кейбір адасқан ағымдар мен секталардың өкілдері өз ұстанымын дәлелдеу үшін ұғымдарды қолжаулық ететінін түсінеміз. Көп жағдайда бұл олардың қолынан келе береді. Өйткені олардың үгіт насихаты
дін негіздерінен қарапайым білімге де ие болмаған адамдарға бағытталады, әрі осы білімсіздік бұл адамдардың адасуына және опат болуына әкеп соқтырады. Сонымен тәуәссүл деген не екен? Тәуәссүл таза арабтың сөзі. Ол мақсатқа бірдеңе арқылы қол жеткізу дегенді білдіреді. Ол сол арқылы мақсатқа қол жеткізілетін нәрсе деген мағынаны білдіретін уәсила деген сөзден пайда болған. Уәсила сөзі Құранда 2 рет келген. Аллах былай деді: «Ей иман келтіргендер, Аллахтан қорқыңдар, оған жақындасу тәсілдерін іздеңдер, және мұратқа жетулерің үшін оның жолында күресіңдер». Әл-Майда сүресі 35 аят. Ол сондай-ақ былай деді. Аяттың мағыналық аудармасы: олардың сыйынғандарының өздері Раббыларына жақын болудың тәсілдерін іздеуде, басқалардан озуға тырысады, оның рахметінен үміт етіп, азабынан қорқады. Негізінде Раббыңның азабы сескенуге тиісті деді. Әл-Исра сүресі 57 аят. Істің бүкіл сыры сопылардың сүннет пен келісім ахли сунна уәл жама жолын ұстанатындардан Аллахқа жақындау тәсілдері дегенде не тұспалданатын өздерінше түсіне бастағандары себепті бөлініп шыққандығында. Ендеше осы тәсілдерді ислам ғалымдары қалай түсінетініне қарайық. Ибн Жарир әт-Табари былай деген: оған жақындасу тәсілдерін іздеңдер. Яғни Аллах разы болатын нәрселерді орындау арқылы оған жақындасуды іздеңдер. Қатада былай деген: яғни Аллахқа мойынсұнып және ол разы болатын нәрселерді орындап оған жақындаңдар. Қатаданың осы сөздерін келтіріп, имам Ибн Касир былай деген: осы ғалымдардың айтқандарына қатысты Құран тәпсіршілерінің арасында келіспеушіліктер жоқ. Ибн Касир Тафсир Аль-Құрайнил Азим 2.52-53. Ханафи мазхабының өкілдері де осы түсінуде басқа ғалымдармен ортақ пікірде. Қараңыз Әл-Кауакиб Ад-Дуррия 3 бет. Біз Хафиз Ибн Касирдің сөздерінен түсінетініміздей, Аллахқа жақындаудың тәсілдері дегенде Аллах разы болатын игі істер меңзеледі. Егер кісі оларды орындап жатса, онда ол Аллахқа жақындайды, яғни оның разылығына қол жеткізеді. Әрі осыда Құран тәпсіршілерінің муфассирлер арасында келіспеушіліктер жоқ. Енді ерекше назар бұруыңызды сұраймыз. Ал сопылар болса, муфассирлердің бір ауызды келісілген пікірімен келіскісі келмей, осы аяттарды өздерінше түсінді. Ендеше олар бұл аяттарды қалай түсінді? Әрі қарай түсіндірілетін нәрсені ұғынып, оқырман сопылар мен ахли сунна уәл жаманың жолдары ажырап кеткен торапты көре алады. Сүннеттің жақтаушылары таухид, бір құдайшылық жолымен жүруін жалғастырды, ал сопылар көп құдайшылдар жаққа ауытқып кетті. Таухидты ұстанушылар Аллах олардан нені қалайтынын түсінді. Аллах тағала адамның Аллах разылығына жетуі үшін күш қайрат жұмсауын, жұмыс істеуін, игі істер жасап, жаман нәрселер істеуден бас тартуын қалайды. Ал сопылар бұл аяттарды мүлде кері түсінді. Осы жерде олар адамзат бір кезде жасаған ең қорқынышты қиясты, яғни көп құдайшылық пен көп құдайшылдардың негізі болып табылатын қияс жасады. Сопылар Аллах тағаланы оларға тек таныс арқылы, яғни олар жақсы көретін және олардың алдында беделге ие адамдарға жалбарынып, ортаға салу арқылы ғана жақындауға болатын осы дүниенің әділетсіз патшаларымен теңеді. Олар егер патшаға тікелей жүгінсе, патша оларды кері қайтарады. Бірақ егер одан оның жақсы көретін, бағалайтын және құрметтейтін адамдары арқылы сұраса, онда осы патшаның оң жауап беретінін күтуге әбден болады деп шешті. Бұл сопы өз үшін мынандай қорытынды жасады: Аллах тағала бұл дүниенің патшаларының қай-қайсысынан да ұлы. Егер мен осы дүниенің патшасына тікелей кіре алмайтын болсам, онда патшалардың патшасы болған Аллахқа қалай тікелей кірмекпін? Мына қорқынышты логикаға қараңыздаршы. Егер оқырман тағы да кішкене кідіре тұрса, онда оның қауіптілігі неде екенін түсіне алады. Мұның несі жаман? Бұл сопы осы қиясты Аллах тағаланың ұлықтығы мен оның құдіретін ұғынған күйде жасады ғой деген ой туындауы мүмкін. Алайда шын мәнісінде бұл қияс Аллахты мадақтамайды. Керісінше оған тіл тигізеді. Сіз не үшін деп сұрауыңыз мүмкін. Өйткені бұл сопы Аллахты осы патшалардан да асқан әділетсіз деп санады. Патшаларға көп жағдайда олардың ұлықтығы себепті емес, тек олардың әділетсіздігі, тәкаппарлығы, қаталдығы мен озбырлығы себепті ғана кіру мүмкін болмайды.
ал әділетті, жанашыр, ізгі патша не адам өзінің ұлықтығы мен билігіне қарамастан өтінішпен келген адамды қабылдауға тырысады. Осыдан шыға келе сопы Аллахтың оған жақындасу тәсілдерін іздеңдер сөздерін Аллахтың алдына құрмет беделге ие, Аллахтың сүйіктісі болған әулиені іздеңдер де Аллахтан сол арқылы тілеңдер. Тіпті осы әулиенің өзінен ол сендер үшін Аллахтың алдында шапағат етуін тілеңдер деп түсінді. Әрі сіздер тағы да осылай болса да біз бұда еш жамандық көріп тұрған жоқпыз деп айтпақсыздар ма? Осы жерде біз бір кішкентай ғана жайтты түсінулеріңізді сұраймыз. Бұл қиястың көптеген кесірлі салдары бар. Біз олардың тек екеуі жайында ғана сөз етейік.